мужике сөйлжандар. Райхан Салиева 30 жылдан бери сөйлжан бағып, биогумус жер семірткішін өндіред. Сөйлжанның калифорник түрін ала Америкадан алдырған. Алғашқы 1 миллион дана сөйлжаны учурда миллиардтап көйген. Фермердің айтымында биорганикалық тушым алу үшін биогумустың ролі чоң. Калифорник сөйлжандардың өте біздің айл жарвада өте ролі ебегейсіз чоң. Себебі біздің күнімдік тұрмышымыздан шыққан қалдықтарды, ашқанадан қалған қалдықтарды жеп, бұлар кешегі күндіз іштешеттер. Бұлар 50 жыл жасаса, 50 жыл бойы кешегі күндіз іштеп, бізге органикалық, ең таза табиғи жер семіртткішті шығарып береді. Ұзындығы 25 метр, турасы 2 метр, әлемі тереңдігі 1 метрге жеткен чұңқырчада мынандай миллиардтаған сөйлжандар жашашады. Бұларға күніні 1 тоннаға жақын қалдықтар беріледі. Тақтап айтқанда темір, пластик, синтетикадан башқа бардық қалдықтарды жешіп, аны қайра іштетіп, биогумус қайландыршады. Бұлар бір айда 24 тоннаға жақын қалдықтарды жешсе, андан 20 тоннаға жақын биогумусты іштеп шығышады. Әлемі бұл сөйлжандар бұл жерден башқа жаққа тарап кетпеш үшін бұл аянтын айланасын бетондап қойышқан. Сөйлжан 50 жыл жашушы жанды, құрғатшысы жұмасына 27 жұмыртқа таштаса, еркегі 28-ді қойады. Башқаша айтқанда жұмасына 27-28 есеге көйіп тұрады. Ошентіп миллиардтан ашық сөйлжан бір жарым айда 20 тонна биогумус дайырдашады. Фермер дайыр болған жер семірткіштің килограмын 17 сомнан сатып, 350 мың сом кереш етавад. Аны негізге қардарлары Бишкек шарындағы күнөз қана іштетті үшілер. Сөйлжандар өзі салмағы 2 грамм. Бір күнді 12 грамм биогумусы ажыратып береді бізге. Бұлар ұқымыз іштейді, біз егерде, біз ұшыл немеге өртіп қала тұрған болсақ, әчқанда бізге завод фабриканы керегі жоқ, затчасынан керегі жоқ, бізге сүрионындағы керегі жоқ, бары жоқ, бар жоқ өзі үзді. Биогумустың пайдалылығы түшімділікті 30-40%-ға жоғырлатады, жана тасирін 3 жылға чейін жоғытпойды. Жер семірткіштің жардамында өсімдікі зиян кештер түшпейді, нымдылық сақталады, жана құрамында нейтрат жоқ биорганикалық түшім алынады. Тағырағы ЕЕП-тің талабындағы өндірістерді алуға болады. Ошол себепті фермер ішмертілігін кеңейтуіні пландауды. Құдай бұйырса ошын өзіне чүйді, мен сөйлжандардың өте чоң базасын ашып тұрып, ошын біздің Қырғызстан емес, біз шетелдегі экспорт қылғанға мүмкіншілік бар да ал жерде. 200 тоннаға жақын бішкетені мен бар. 200 тоннаға Тифлиста өстірген кішілерден заявкалар бар. Сөйлжан бағып биогумус өндіру ұқмасын фермер Салиева ар бір үй бүлегі ұсыныштайды. Анкені аға ешқандай техниканың керегі жоқ. Болғаны өздеріндегі қалдықтарды қолданышады. Айтымында сөйлжандар таштаны таладағы ақыр чигірдің 70%-ын жей алады. Ошондықтан тешелу тармақтардағы қолданысы экологияға чоң тасирін тигізмек. Фируз Асқарбекқызы.